Зерттеулерге сүйенсек, қазір вирустың 300-ден астам түрі бар екен, иә? Ал бұл вирустың ерекшелігі неде? Енді вирус болғасын, әр вирустың өзінің ерекшелігі болады. Бұл вирустың бір ерекшелігі ақпарат құралдарынан естіп жатырмыз. Қазір бұл вирус туралы білмейтін адам жоқ деп айтайын. Бұл вирустың ерекшелігі агрессивный дейді ғой. Бұл өзі кішкене біздің күнделікті үйренген жаңағы тымау-сымауымызға қарағанда, бұл бірден жаңағы агрессивті деген сөз. Түсінікті ғой енді қазақша. Бірден өкпені жаулап алады және қан тамырларын үйету сияқты жаңа асқынулары көп. Сол жағынан ерекшеленеді. Енді бұл вирустың тағы бір ерекшелігі айта кететін, ол мысалы вирус көзге көрінбейді, бірақ салыстырмалы түрде кез келген заттың салмағы болады ғой. Сонда бұл вирус басқа вирустарға қарағанда салмағы ауырлау дейді. Сондықтан жаңағы воздушный капельный путем ауа арқылы жұғады дейміз ғой. Сонда ол бірден жаңағы ауада ұшып ұзақ жүрмейді, бірден жаңағы адамның денесіне болсын, жаңағы поверхность дейді, мына стөлге, есіктің жаңағы тұтқасына деген сияқты сондай жерлерде қонып қалады. Соған байланысты жаңағы тактика, жаңағы қорғаныс шараларын соған байланысты болып жатады.